Армыстар эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы студияда мен Мирлан Алтынбек. Қаланың өнеркәсіп аймағы ауданында газ баллоны жарылып, өрт шықты. Зардап шеккендер бар. Төтенше жағдайлар департаментінің хабарлауынша, оқиға жеке серіктестіктің аумағында болған. Өрт сөндірушілер тілсіз жауды бір сағат ішінде ауыздықтады. Ал зардап шегушілер облыстық жедел жәрдем ауруханасының жансақтау бөлімінде жатыр. Оқиға қаланың өнеркәсіп аймағы ауданында болды. Газ баллоны жарылып, соңынан ескі автокөліктердің дөңгелектері жанған. Төтенше жағдайлар департаментінің хабарлауынша, оқиға болған орын жеке серіктестікке тиесілі. Өрт сөндірушілер 60 шаршы метр жерді шарпыған тілсіз жауды бір сағат ішінде ауыздықтап үлгерді. Өрт толығымен 11 сағат 20 минутта толығымен сөндірілді, және алаңы 60 шаршы метрді құрады. Өрт салдарынан 1994 жылғы және 95 жылғы адамда екінші және үшінші дәрежелі күйік алып, өрт сөндіру бөлімі келгенше жедел медициналық ауруханасы жансақтау бөліміне жеткізілді. Және қазіргі таңда осы өрттен болған шығын мен себебі қазіргі таңда анықталуда. Өрт сөндірушілер оқиға орнына келгенше 20-21 жастағы екі адам екінші және үшінші дәрежелі күйікпен ауруханаға жеткізілген. Қазір зардап шегушілер жансақтау бөлімінде денелерінің 20-25% күйік шалған. Кеше екі адам түсті күндіз күйікпен. Олар бір үйде газ баллон жағып, ана кафельді жапсыратын желім клей, соны қыздырамыз деп. Сол кезде баллон жарылады. Бүрін денесі күйген көлемі 25%, бүрінкі 20%. Бүгінгі таңда жағдайы тұрақты, бірақ күйіп болғаннан кейін біз оларды реанимацияға жатқызамыз. Кішкене шок жағдайы өткеннен кейін травматология бөлімшесіне көтереміз. Облыстық жедел жәрдем ауруханасының бас дәрігері Рахымжан Арыстанның айтуынша, екі жігіт бір үйде тұрады. Ақ халаттыларға олар оқиғаның үйде болғанын айтқан. Үйлеріне жөнде жұмыстарын жүргізіп жатқан кезде газ баллоны жарылған. Үйінде болған жағдай, үйінде. Ол промзона екен, бөтен жер екен, мен білмеймін. Бұл жағдай үйінде болды. Біз оны нақты тексереміз. Неге десеңіз, қызмет жерінде болса, онда біз хабар береміз. Еңбек департаментіне, еңбек бақылау департаментіне. Жалпы бұл үйде оған жағдай. Біз оны ішкі істер департаментіне хабар береміз. Сонда оқиға болды деп. Қызыл жалынды сөндіруге 4 техника мен 15 адам жұмылдырылған. Қазір оқиға орында облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері өрттің шығу себептері мен келтірілген шығынды анықтап жатыр. Әсел Салимова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Трансэнерго акционерлік қоғамы келесі жылдан бастап ыстық су мен жылудың тарифін бірден 61%-ға өсіруге мүдделі. Коммуналдық мекеме басшылығы, егер табиғи монополияларды реттеу агенттігі жобаны бекітсе, баға алдағы 5 жылда өзгермейді деп сендіреді. Бүгін мекемеде қоғамдық тыңдау өтіп, қызметті қымбаттатудың себептері айтылды. Тілшіміз жалғастырады. Құбырлар ескі, нормативті шығындар көп. 70%-ы шіріп тұрған желілерді жөндеуге қыруар қаржы қажет. Коммуналдық мекеменің жұмысшыларына жалақы төлеу керек. Салықтық әлеуметтік міндеттемелер тағы бар. Бүгінгі қоғамдық тыңдауда Трансэнерго акционерлік қоғамының мамандары тарифті не себепті көтеру керектігін айтты. Бензин бағасы көп көтерілді. Сонымен қатар бізге ТЭЦ жуу сатқандықтан 93% жылуды біз сол жылу энергия орталығынан сатып аламыз. Солардың қазір жылу қымбаттады, газ қымбаттады, электроэнергия қымбаттады, және су мен және кәріздерді тарифтері өсті. Сондықтан да біз бүкіл қызметтерді сатып алып, халыққа жылу беріп отырмыз. Сондықтан да біздің де қызметтің өсуі сондықтан. Ыстық су үшін біз қазір бір текше метріне 155 теңге 41 тиын төлеп жүрміз. Жылудың тарифі түбіртекте шаршы метріне 82 теңге деп көрсетілген. Кәсіпорын директорының қаржы жөніндегі орынбасары Әлбегүл Айтянованың айтуынша, өтініш мақұлданса, үйінде есептегіш құрал жоқ тұрғын жылу үшін айына 1 шаршы метрге 113 теңге, ыстық су үшін адам басына 643 теңге төлейді. Есептегіш құралы бар үйлерде ыстық судың текше метрі 214 теңге болады. Мекеменің өтініші қазір облыстық табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау департаментінде қаралып жатыр. Тарифтер бірден нақты пайызбен немесе жыл сайын аз-аздан 5 рет көтерілетін болады. Тариф
до конечного потребителя проект составляет 61,7%. Жобада тұтынушылар үшін тариф 61,7%-ға өсеттеп көрсетілген. Өтінішті қабылдадық. Қарастырамыз. Қарашайының 3-ші 10 күндігінде нақты шешім қабылданады. Жаңа тариф халыққа бір ай бұрын жария етіледі, 2016 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап қолданылады. Коммуналдық мекемедегілер бұл баға 5 жыл бойы өзгермейді деп сендіреді. Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Тәулік. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгін дүниежүзілік көліктен бас тарту күні. Бұл күннің ұраны қала адамдар үшін кеңістік, өмір үшін кеңістік. Халықаралық акцияның мақсаты автокөліктің табиғат пен адамзатқа тигізетін зардабын, оның орнына басқа да қозғалыс құралдары бар екенін қоғамның есіне салу. Жыл сайын акцияға шамамен әлемнің 1000-нан астам қаласынан 100 миллион халық қатысады. Ал ақтөбелік көлік жүргізушілері бір күнге болса да темір тұлпарларынан түсуге дайын болмай шықты. Айман Болатқызы сабақтайды. Облыстық экология департаментінен алынған ақпаратқа сай, өңірде көліктер саны 100 мыңнан асып кеткен. 2008 жылы 91 мың болған автокөлік саны биыл 112 мыңға жетті. 7 жыл ішінде 18%-ға өсті, күн сайын көбеюде. Көлік қазіргі қоғамда басшылықтың белгісі емес, әсіресе қала тұрғындарының өміріне етене енген қозғалыс құралы. Қалада тұратындар көліксіз күндерін елестете алмайтын халге жеткен. Шаруаларға неге сондайға қажет? Ешқандай көлік іздеп атпайсың ғой. Мініп кете бересің, өзің көлігің болғасын, ешкімге жалынбайсың. Енді жақсығы көлік, ес көлік. Любой шаруаға барып келесің, любой жаққа барып келе аласың. Енді жақсы көлік. Көліксіз мүмкін емес. Емінің жол деген тіпті жылағын келеді олында да. Жол деген неше жыл болды, жолдар деген тіпті жаяуда жүрген қолайсыз сияқтан жаяу жүрген кішіге де. Оны қашан істейтінін білмеймін. Автобуспен жүру, жаяу жүру мүмкін емес. Осы бәрі көліктің арқасымен шаруамызды бітіреміз. Жаман жолда жылағың келеді енді. Мына біздің қандағаштың жолы да жол емес енді. Кеше мен жақында мына Орскіге барып қайттым. Оның жолы біздің қандағаштан да жаман екен. Жеке көлігі сенді бір семьяңның бір мүшесі болды. Енді бір барып бергеннің өзінде ол несін алмастыра берген. Иә, күн көріс көзі, иә енді. Велосипед болса жақсы ғой ол. Велосипедке отырғанда денсаулыққа пайдалы. Енді біздер енді көлікке үйреніп кеттік, енді сол көлікпен келатырық өзіміз енді. Өзіміз мамандығымыз сол шопыр болғасын. Ода болады велосипедке отыру. Енді пока енді велосипедке қазір отырмайды, машинамыз болғасын. Бүгін дүниежүзілік көліктен бас тарту күні екен, сауалнамаға қатысқан жүргізушілердің біреуі де білмейтін болып шықты. Автокөлікке тәуелділіктерін ешкім жасырған жоқ. Дүниежүзілік акция қоғамның назарын көліктерден келетін зардаптарды жоюға бағытталған. Оған қатысушылар адамдардың өмірін алып, қоршаған ортаны ластап жатқан көліктерді өзге қозғалыс құралдарына ауыстыруға шақырады. Былтыр қала әкімдігі бізге Ақтөбенің экологиялық картасын жасауға тапсырыс берді. Ауа қабатын тексеріп көріп, ластану деңгейі жоғары аумақтарды анықтадық. Олар көлік Күнөпірі көп, Әбілқайыр хан, Әлия Молдығұлы даңғылдары мен Есет Батыр көшесінің бойы. Көліктер кесірінен аспанға шаң тозаң көтеріліп жатыр. Шаң тозаң құрамында 20%-лық мөлшерді асырмайтын кремний бар. Одан қалды дизельдік отынмен жүретін автокөліктер күйе бөледі. Ал бензинмен жүретіндері атмосфераны азот, көмірсутек оксиді, күкірт диоксидтерімен ластайды. Облыста тіркелген көліктердің 96,6% жеңіл көліктер, 12% жүк көліктері болса, 6% автобустар. Ал барлық көліктің 80% жеке азаматтарға тиесілі. Жалпы ауа қабатын ластаушы қалдықтардың 60-70%-ын көшелермен жеткізген автокөліктер бөліп шығарып жатыр. Еске салайық, дүниежүзілік акциядан тыс қалған жергілікті жүргізушілер үшін бүгіннен бастап Әбілқайыр хан даңғылының Аида сауда үйі мен Шайкенов көшесіне дейінгі аралығы 8 тәулікке жабық. Жол жөндеуге байланысты көлік қозғалысына шектеу қойылды. Айман Болатқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Сауда орындары мен дүкендер өзгеде сату алу орындары пост терминалда 2016 жылдың қаңтарына дейін іске қосуы тиіс. Талап орындалмаса айыппұл салынады. Бүгін облыстық мемлекеттік кірістер басқармасы мен кәсіби есепшілер палатасы өңірдегі есепшілерді жинап семинар өткізді. 2013 жылдан бастап заңды тұлғалар және жеке кәсіпкерлерге пост терминалын қолдануға міндетті. Пост терминалды қолданбаған жағдайда жеке кәсіпкерлерге 40 айлық есептік көрсеткіш, заңды тұлғалар үшін 60 айлық есептік көрсеткіш бойынша көлемінде айыппұл салынады.
целью обучения и проводить... Бұдан өзге семинар кезінде кассалық аппаратты жаңғырту жай айтылды. Енді кассалық аппараттардың барлығы онлайн режимде жұмыс істейтін болады. Мамандардың айтуынша, бұл қағаз басылықтан арылтады. Айта кетейік, ескі кассалық аппараттары бар кәсіпкерлер жаңасын сатып алмаса болады. Тек арнайы жөндеу орталықтарына барып, техникалық қызметке қосымша ақша төлейді. Бұл талап та 2016 жылдың 1 қаңтарынан бастап міндеттеледі. Қаламызда Ассалому алейкум 4 халықаралық қуыршақ театрларының фестивалі бастауын алды. Бүгін өнер мерекесі баспасөз маслихатымен ашылды. Қазақстан, Ресей, Қырғызстан қуыршақ театрларының өкілдері театр және қазіргі заманғы гаджет дамыту жолдары тақырыбы бойынша пікірлерін білдірді. Қуыршақ театрларын дамыту туралы сөз қозғады. Для трехлетних детей надо показывать. Баланың жасына қарай түрлі қойылымдар көрсету керек. Қазір қуыршақ театрлардың деңгейлері артып келеді. Менің өзім драмалықта, әуінді де қойылымдарды тамашалап жүрім. Дегенмен, қазіргі кино әлемі дамыған заманда театрларда жаңа графикалар және технологияларды тұрақты қолдану аса қажет. Мамандар мәжілісі барысында кішкентай көрермендердің театр өнеріне ынтасын арттырып, шығармашылыққа баулу жолдарында талқыға салды. Ассалому алейкум 4 халықаралық қуыршақ театрларының фестивалі 24 қыркүйекке дейін жалғасады. Осы уақыт аралығында облыстық Алақай қуыршақ театрында фестивальға қатысушы театрлардың өнерін тамашалауға болады. Қаламызда мұндай фестиваль соңғы рет 2013 жылы өткізілген еді. Қуыршақтар шеруге шықты. Бүгін Ассалому алейкум 4 халықаралық қуыршақ театрларының фестиваліне қатысушылар Әбілқайыр хан даңғылы бойымен жүріп өтті. Өнер мұражайынан басталған шеру тұңғыш президент атындағы орталық саябаққа дейін жалғасты. Сөйтіп, фестиваль салтанатты түрде шымылдығын ашты. Бұл еліміз ғана емес, Белоруссия, Башқұртстан, Қырғызстан, Чувашия, Татарстан мен Ресейден келген өнерпаздар, сәнді киінген балалар мен салихалы халық әртістері бүгін қала халқын тағы бір қуантты. Әбілқайыр хан даңғылының бойымен жүріп өткен салтанатты шеру өнер мұражайынан басталып, тұңғыш президент атындағы орталық саябаққа дейін жалғасты. Осылайша фестиваль салтанатты түрде ашылды. Фестивальге қатысушы балғындар дән риза, олар өздеріне жаңа дос тапты, белгілі өнер адамдарымен танысты. Бұнда бізге қызықты, өте күшті. Мен бұнда бірінші рет қатысып тұрмын. Бұнда неше түрлі қуыршақтармен жұмыс жасаймыз, және де актерский мастерство, көптеген билер болады. Өзіме ұнайды барлығы. Бұл Алақайға келгеніміз, Ерке театрға келгеніміз өте қызық. Күн сайын жаңа нәрселер үйренеміз. Мына фестивальда мен көңіл күйім өте жақсы, мына жақта балдар бәрі өте жақсы. Мен көп достарыммен таныстым, мен өте қуаныштымын. Ал тәжірибелі әртістер үшін бұл достықтың, бірлік пен татулықтың фестивалі. Біз бұл фестивальға 3-ші рет қатысып тұрмыз. Өте жақсы. Өнер ұжымдары достасады. Шығармашылықтармен таныстырып, жаңа шабыт алады. Ал негізінен біз бұл фестивальді ынтымақ пен бірліктің, татулықтың мерекесі деп білеміз. Облыстық Алақай қуыршақ театры ұйымдастырған Ассалому алейкум 4 фестивалі биыл Қазақ хандығының 550 жылдығы мен Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығына арналды. Сонымен қатар биыл театрға 30 жыл. Мерейтойлардың тоғысқан тұсында ұйымдастырылған фестиваль қыркүйектің 24-іне дейін жалғасады. Алтынай Сағындықова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Өткен күннің басты жаңалықтары осындай. Осы және өзге де ақпараттарымызды YouTube сайтындағы Река ТВ телеарнасынан біле аласыздар. Амандықта көріскенше.